Белгилүү бир улуттун эртенин көргүн келсе, анын өсүп келе жаткан урпагына көз салуу керек. Ал сол урпактын билими менен каруланып, улуттук кундуктарды боюна сиңиретин билим ордасы мектеп дейтин болсок, Абай облусу билим башкармасы, Айегөз ауданы билим бөлүмүнүн калалык казак мектебиси 30 жылдан бери ошо кызметти мүлтүксүз аткарып келеди. Тәуелсіздіктің елең алаңында, ауданымыздың білім саласында соны қадам жасалып, облыс аудандарының ішінде алғашқы инновациялық бағыттағы мектебесе ашылды. Бүгінде 30 жылдық мерейтойын тойлап отырған білім мен инновация, біліктілік пен шеберлік, тәрбие мен өнер жолында аянбай қызмет етіп жүрген қалалық қазақ мектебесе коммуналдық мемлекеттік мекемесі 1992 жылдың қыркүйек айында Айегөз ауданы әкімінің номері 337 бұйрығымен ашылды. Жаңа мектеп лицейдің алғашқы тізгінін бұл саланы жақсы білетін Мухаммедиев Нұрмұхан Нұрахметұлы алып, 10 жыл бойы оқушыларға сапалы білім, саналы тәрбие беруді өзінің басты міндеті деп білді. 1995 жылы лицей өзінің алғашқы түлектерін шығарды. Мектеп бітірген 48 түлектің 18-і озат аяқтап, 13-і ерекше үлгідегі аттестат иеленді. 40 оқушы түрлі жоғарғы оқу орнына және техникумдарға оқуға түсті. 2001-2022 жыл аралығында қалалық қазақ мектеп лицейі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры лауазымын Қасымжан Айтқазы Оразбекұлы атқарды. Талапшыл басшының басқаруымен ұжым талай жетістіктерге қол жеткізді. Мәселен, 2013 жыл, 2002, 2012, 2016 жылдар лицей түлектерінің грант иеленуі және ұлттық бірыңғай тестілеу көрсеткіші бойынша республикадағы үздік 100 мектептің қатарынан көрінді. 2013 жылы облыста жыл мектеп атағын жеңіп алып, облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың тағайындаған 1,490 млн теңге грантын ұтып алды. 2014 жыл Жолдасбеков атындағы математикадан және механикадан зерттеу жұмыстарының нәтижесінде Төлеукенова Ғазиза жоғарғы оқу орнына грант иегері атанды. 2015 жыл Түркия мемлекетінің ұйымдастыруымен өткен халықаралық пәндік олимпиадасында ағылшын тілі пәнінен Досанова Диана 3-ші орын иеленді. 2016 жыл Жолдасбеков атындағы математикадан және механикадан зерттеу жұмыстарының нәтижесінде Қанаев Айбек жоғарғы оқу орнына грант иегері атанды. 2017 жыл Мәскеу қаласында өткен Вернадский атындағы халықаралық ғылыми жоба сайысына қатысып, Садырбаева Лаура жоғарғы оқу орнына грант иегері атанса, Биболов Елнұр республикалық ғылыми жобалар конкурсына қатысып, грант иегері атанды. 2018 жыл Бітібаева атындағы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен республикалық олимпиадасына Дүсіпова Перизат бас жүлдені жеңіп алды. 2019 жылы Биболов Елнұр республикалық ғылыми жобалар конкурсының биология секциясы бойынша 3-ші орын иеленді. Мектеп лицейі үшін арнайы салынған 600 орындық жаңа заманауи ғимарат 2018 жылы қолданысқа берілді. 2020 жылдан бері мектепті Жарбан әжегі Мұратбекұлы абыроймен басқарып келеді. Сандарынды самғатқан алтын ұяда бүгінде 670-ге жуық оқушы және 64 мектепалды даярлық тобының тәрбиеленушісіне 73 педагог тәрбиемен білім беруде. Оның ішінде 69 ұстаздың жоғары педагогтік, 4-еуінің арнайы орта педагогтік білімі бар. 9 педагогтың білім магистрі дәрежесі бар. Педагогтардың сапалық құрамы 96% құрайды. 1 ұстаз педагог шебер, 21 ұстаз педагог зерттеуші, 9 ұстаз педагог сарапшы және 10 ұстаз педагог модератор біліктілік санатына ие. Білім сапасы 80% құрайды. Мектеп лицейде құндылықтарға негізделген тал бесік тәрбие орталығы жұмыс істейді. Оның құрамында инабат қыздар клубы, азамат ұлдар клубы, адал ұрпақ, ұлағат, шапағат әжелер клубы, әкелер мен ағалар, альянс оқушылар клубы кіреді. Әр клубтың өз жетекшілері тағайындалған. Барлық клубтардың ең басты мақсаты ел ертеңі болар ұлтжанды ұландарды тәрбиелеу. Азаматтық жауапкершілікті, әлеуметтік белсенді тұлға тәрбиелеу үшін оқушылардың бос уақыттарын тиімді пайдалануды көздейтін баскетбол, волейбол, футбол, грек-рим күресі, теннис, тоғыз құмалақ, шахмат, дойбы, спорттық туризм, шаңғы өнеріне баулу мақсатындағы спорттық секциялар, жас суретшілер, фридум дебат үйірмесі, бьюти найс, жас қалам ақындар үйірмесі, қуыршақ театры, назар аудар дебат клубы.
Домбыра, сәнді қолөнер, мересказ бөлмелері жұмыс жасайды. Дәстүрлі дарындылар даралар шығармашылық апталығы да лицей оқушыларын тәрбиелеуде маңызды рөл атқарып келеді. Дарынды балалар қолдау және дамыту мақсатында лицейде 2002 жылы дарын ғылыми практикалық кабинеті ашылып, 2013 жылы күрделі жөндеуден өтіп, заман талабына сай қайтадан жабдықталды. Бұнда 21-ші ғасыр көшбасшысы, не, қайда, қашан, алтын сақа зияткерлік ойындары, дебат пікірталас дөңгелек үстелдер, TEDx клубының жұмысы жүргізіледі. Дарындылықты дамытуға бағытталған дәстүрлі үздіктер слетінің мектеп өміріндегі орны ерекше. Жыл бойы білім, өнер, спорт салаларында жетістікке жеткен оқушыларды ұлықтау мақсатында өтетін үздіктер слетін өткізудің іс тәжірибесі облыс көлемінде таратылып, бүгінде аудан көлеміндегі жақсы дәстүрге айналды. Облыс көлемінде тиімді менеджмент нәтижелі ұбт, аудан көлемінде жоғары білім сапасына жету жолдары тақырыптарында іс тәжірибесімен бөлісті. 2021-2022 оқу жылында мектепті білім алушылардың зияткерлік әлеуетін қалыптастыру, ой өрістерін кеңейту мақсатында лицейдің зияткерлік ойындары сериялық жобасы. Ұстаздардың зерттеу әрекетін жетілдіру, сабақтың сапасын жақсарту мақсатында Lesson Study, сабақтың зерттеудің жапондық әдісі. Жас мамандарды қолдау мақсатында 2 жылға татитын 2 апта сынды инновациялық жобалар іске асуда. Балалар жылы аясында салауатты өмір салтын дәріптеу мақсатында мектептің спорт залы күрделі жөндеуден өтті. Тренажерлік зал, жаздық футбол алаңы жабдықталып, оқушыларды қуанышқа бөледі. Мектепте оқушылардың білім алып, дамуына және демалуына барлық жағдай жасалған. Оқу кабинеттері заманауи смарт тақталармен жабдықталып, білім алушылардың оқуға қызығушылықтарын арттырса, жаңа тұрпаттағы акт залы жас өнерпаздардың шығармашылық дарындарын шыңдауға шабыттандырады. Оқушылардың демалыс зоналары, асхана, медициналық кабинет, тағы басқа арнайы блоктар білім алушыларға қызмет көрсетеді. Мектеп ауласын абаттандыру да қолға алынды. Мектептің бақшасы мен гүлзарлары, оқуға құштар мектеп жобасы, етіна ауыл, қазақы болмыстың нышанын дәріптейтін стилде безендірілді. Мектеп түлектеріне арналған түлектер саябағы, бастауыш сынып оқушылар үшін көңілді алаң және мектеп оқушыларының демалыс саябағы School Park жасалды. Аягөз ауданының білім беру мекемелері арасында Үздік білім беру мекемесі 2022 және Үздік аула 2021, Үздік аула 2022 номинациялары бойынша жеңімпаз атанып, көш бастап келеді. Лицейіміздің негізгі ерекшеліктерінің бірі жоғарғы оқу орындарымен байланыс. Семей Қазақ Қаржы экономикалық академиясынан, Семей мемлекеттік медициналық университетінен, Семей қаласындағы Шәкәрім атындағы мемлекеттік университеті, Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университеті, Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникум университетінен келген оқытушылар, оқушылардың және ұстаздардың ғылыми зерттеу жұмыстарына да жетекшілік етеді. Соңғы 5 жылда 20-ға жуық мұғалім халықаралық, республикалық, облыстық ғылыми практикалық конференциялар қатысып, баяндамалары конференция материалдарының жинағына енсе, 40 мұғалім аудандық педагогикалық олимпиада мен кәсіби байқауларда жүлделі орындар иеленді. Соңғы 2 жылда дарын ғылыми практикалық орталығы ұйымдастырған халықаралық, республикалық олимпиада жеңімпаздарының саны 102 болса, облыстық пәндік олимпиада мен ғылыми жобалардан 19 оқушы өз білімін көрсетіп, білім додаларынан бақ сынауда. Сонымен қатар облыстық түрлі интеллектуалдық сайыстардан 605 оқушы жеңімпаз атанса, 11-ші сынып оқушылары Оразғалиева Еркежан мен Тропова Алина университеттер ұйымдастырған пәндік олимпиадаларға қатысып, грант иегері атанды. 2021-2022 оқу жылында 9-11 сынып оқушылары арасындағы республикалық пәндік олимпиаданың облыстық кезеңіне ауданның намысын қорғап қатысқан лицейдің 11 оқушысының 10-ы жүлделі орындарға ие болса, 5-6 сынып оқушылары арасындағы республикалық кезеңде Ерсайын Амина 2-ші орынды, Ахметжан Асанәлі 3-ші орынды иеленді. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша жоғары бал жинап, 46 мектеп бітіруші түлектің 36-сы жоғарғы оқу орнына грант қалуға түсті. Соңғы 5 жылда 37 түлек алтын белгі, 38 түлек үздік аттестат иегері атанды. АқШ, Франция, Ұлыбритания, Швейцария, Болгария, Польша, Жапония, Түркия, Корея сынды мемлекеттерде болашақ бағдарламасымен оқыған, күні бүгінге білім алып жатқан түлектер алтын үй мектептің үкілеген үміттері. 30 жылдың ішінде мектеп лицейден 1194 түлек түлеп ұшты. 5 түлегі өз білім ұяларына оралып еңбек етуде. Бұл ұрпақ сабақтастығының айқын көрінісі. Міне, небары 30 жылдық тарихында мектеп ұжымы талай жеңістердің, жүрек тебірентерлік қуанышты жетістіктердің бастамасы болып,
өз қолтанбасын қалдырып келеді. Алдағы уақытта да мектеп-лицей білім додаларының биік белестерін бағындыруға бағытын